және де жобаға қатысатын көрермендер. Бүгінгі біздің тақырыбымыз электр тоғы негізінде сымның температурасын өзгеруін зерттеу. Бұл тақырыпты біз не себепті таңдадық? Себебі бізге өте бұл біздің тақырыбымыз не себепті таңдадық? Себебі бұл бізге шын мәнінде қызық болды, қызықтырды және де осы біздің күнделікті өмірде қолданатын құрылғылардың қызығын зерттегіміз келді. Сол себепті ол қауіпті ме жоқ па, соны біз бақылауымыз келді. Ол бізге өте маңызды болды. Электр тогының заттарға бірнеше түрлі әсері бар. Магниттік, физикалық, химиялық және физиологиялық. Соның ішінде біз жылу әсерін ең жиі кездесетін күнделікті өмірде қолданылатын құбылыс. Мәселенің өзектілігі тұрмыста біз оны қазіргі таңда тұрмыста және түрлі өнеркәсіптерде сымсыз өмір сүру мүмкін емес. Неге? Себебі қазіргі таңда барлық нәрсе, барлық мағлұматтар сол сым арқылы жеткізіледі. Өнеркәсіптің маңыздылығы көп өндірістегі процестерді электр тогына тәуелді. Қауіпсіздік ережелері. Егер де мысалы сымды қыздырған жағдайда біз сымды қыздырған электрдің қауіпсіздігін арттырады. Сым қызған кезде электр неге арттырады? Себебі түрлі сымдар бар. Біреуі дұрыс және кейбіреулері жасанды. Мысалы жасандылар ол тез құриды, яғни тез күйіп кетеді және олар түрлі ақауларға алып келеді. Sen de bağırırsın Caner'ke. Sen жақпан уже не аласың, шыштасың. Электр тогының сырға әсері. Джой Ленц дегеніміз кімдер? Олар Джой ол ағылшын физика, Ленц ол ресей физика. Екеуі бір-бірін танымаса да, екеуінің ғылыми зерттеуі тығыз байланысты. Джой мен Ленц екеуі екі түрлі елде тұрса да, екеуінің ғылыми жобалары бір-біріне сәйкес болды және де осы Джой Ленц заңы атауы шықты. Электр энергиясының жылуға ауысуы ток өткенде сымдағы температура көтеріледі. Ток күші неғұрлым жоғары болса, соғұрлым Келесін өтірсің. Соғұрлым көп болады. Сымның материалы мен қимасының маңызы. Материал жағында мен екі түрлі материал таңдадым. Мыс және де алюминий. Мыс ол баяу қызады және де оның жылу өткізгіштері арттырады. Ал алюминий ол және де микром, осы екеуі тез қызады және де олар мыстың салмағына қарағанда жеңілірек. Қиманың ауданы алдын ұлғайған кезде жаңағы қызу азаяды. Олар I квадрат R формуласымен істеледі. Жылу таралғанда үлкен қиманың жылуы жақсы таралады және қауіпсіздік деңгейі арттырады. Эксперименттер құрылғылар мен құрал-жабдықтар. Бұл құрал-жабдықтар сіздерге қазір сайттың соңында бұл приборларды қалай жұмыс жасайтынын сіздерге көрсетеміз. Бұл тұрақты кернеу көзі, ал екіншісі термометр. Бұл қауіпсіздік ережелері. Ал әртүрлі сымдар осы сымдар арқылы жасалады. Эксперименттердің әдісі. Ток күшін орнату бірнеше мәнге өзгерту арқылы тәжірибе жасау. Өлшеу интервалдары. Әр 1 минут сайын температураны жазу. Қайталау тәжірибені бірнеше рет жүргізу. Бұл мен жасаған бақылау деректері. Мына жақта 0,05 ток күші 1,05 және де 1. Микрон мен мыстың ұзындығы 20 см болса, температурасы 28 градусқа дейін көтеріледі. Ол 1 минутта 60 секундқа
температураға дейін көтеріледі. Байқасаңыздар, бұл жақта бір мыс екеуі бірдей және де бір түрлі санда жазылған, бірақ ұзындығы әртүрлі. Мына жақта 20, мына жақта 40. Температура 36, мына жақта 31. Мына жақта 20 см, мына жақта 40 см. Температурасы 36, мына жақта 31. Ұзындығы бірдей сымдардың тоқ күші артқан кездегі нәтижесі, мына жақта ұзындықтары әртүрлі сымдардың тоқ күші бірдей кезіндегі нәтижесі. Тәжірибелер осы ұзындығы мен қалыңдығы бірдей бірақ әртүрлі материалдан, мыс және де алюминийден жасалған сымдарды салыстыру. Осы менің жасаған нәтижем, және де тоқтың әсері тоқ күші көбірек болса, температура тез көтеріледі. Материал тиімділігі. Мыс сым баяу қызады, алюминий тез қызып кетеді. Қима рөлі үлкен қима қызуды тежейді, жіңішке сымдар қауіпті. Тәжірибе қорытынды және қолдану салалары. Дұрыс сым таңдаған жағдайда ешқандай ақаулар болмауы мүмкін. Егер дұрыс сым таңдамаған жағдайда, ол тек приборларға ғана емес, адамға да, адам денсаулығына да зиян келтіруі мүмкін. Қауіпсіздік ережелері. Жоғарғы температурада өрт болдырмауын бақылау және оны қажет ету. Егер де жоғарғы температурада өрт болған жағдайда, сол жаңағы приборларды да құртуы мүмкін. Қаншама